Нұр Отан партиясының Бәйдібек аудандық филиалында кезекті қоғамдық қабылдау өтті. Жиынға аудан әкімінің орынбасары, аудан әкімі аппаратының әдеп жөндегі уәкілі Бағдатбек Жанғазиев қатысып, жұрттың мұң-мұқтажын тыңдады. Қабылдауға келген азаматтар әлеуметтік жұмысқа орналасу, жол және электр энергиясына қатысты сауалдарын жолдады. Жұрт көкейлерінде жүрген сауалдарын қойып, тұшымды жауап алды. Тіпті қаржылай көмек сұрағандары да бар. Тұрғындардың қойған сауалдарына жауап беріліп, бірқатар мәселелер жиын барысында шешімін тапты. Қабылдау негізінде түскен барлық ұсыныстар мен сұрақтарды орындау үшін тиісті бөлімдер мен мекеме басшыларына тапсырмалар жүктелді. Сондықтан ол мәселелер қазір соғыс кейін кезде өзіңізді жолықтырамын. Осы мәселелер мен соғыс кейін айтарсыз. Онан кейін, мынау жаңағы недегі, жаңа көшеңіз ұрға терс кеме Осман көшесі деген. Я, оның бәрі тартылып болды, трансформатор бәрі қойылды. Енді бізде оны тексеріп алатын жаңа келет, технадзор жаңа. Сол осы келесі апта сәрсенбіге келеді, бізде ауылда жалпы 13 елді мекенде электр жарықтары істелінген, соның бәрін 2 күн 3 күн ішінде тексеріп шығады. Келесі аптаның аяғында Құдай қаласа ол 2 көшені қосып береді.